Таразда ұлыстың ұлы күні қарсаңында жол саласы мамандары арасында жарыс ұйымдастырылды. 50-ге жуық жол саласын қадағалаушы Шымкент қаласы мен Жамбыл, Қызылорда және Түркістан облыстарынан жиналған. Жол саласының қызметкерлері кіртасын көтеріп, ләңгі тепті. Сонымен қоса қатысушылар асық атып, арқан тартып, мерекенің көркін қыздырды. Бауырсақ пен наурыз көже пісіріліп, қонақтарға үлестірілді. Аймақта алғаш рет өткен мерекелік сайыс алдағы жылдарда жалғасады. Кеше көрісу күні болды. Мынау көптен көрмеген әртістеріне бүгін көрісіп жатырық. Бүгін тағзым күні. Тағзым күніне байланысты әртістерімізбен бірге мына тарихи өлкелерге Тараздағы тағзым етсек деп жатырмыз.